Так, мына ауылға келмегелі қай заман, ё-моё, сағынып қалдым ғой осы ауылды. Так, есік ашық қой, біреу келген ба? Неменеге ашық тұр? Так, ана жақта бірдемсе тұр. Так, мынау ненің қаны? Ема, мына жақта да, мына жақта да. Ема, анау не? Полицейский. Е, сен не істеп жүрсің? Бұл менің ауылым ғой, қуасыңдар ма? А, бұл ауылда жительдердің бәрі өліп қалған ба? Қумаш, қайдағы өлген, ей? Е, шын айтам. Сонда мына қан солардікі ма, не? Так, мына жерде не жазып тұр? Так, ема. Так. Так, көрдің ба? Иә, ема. Сонда мыналардың бәрі солардікі ма? Так. Житель, житель, житель. Ема, жоқ қой мына жақта. Бас. Ема. Так. Так, қандар жатыр мына жақта да. Так, мен кузницам алдында, кузницам кіріп көрейінші. Ема. Так, сундукта түк жоқ, бар еді мотыга деген заттар. Так, ема, так. Мына қандарды басып алмайын. Так, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Винки. Иә, достар, көрдіңіздер ма? Ема, ауылда жительдің бәрі жоғалып кетіпті. Так. Ема, мына қандардың бәрі солардікі деп ойлаймын енді. Мына полицейский ағалар айтып жатыр. Енді не болады, енді табасыздар ма жительдерді? Мына жерде өліп қалуы мүмкін или өлмеуі де мүмкін деп қойды да. Е, табамыз оны. Е, табыңдар, ема. Мына жақта да мэр болу керек қой. Так, мэр, мэр, мэр. Ема, мэрдің үйінде қан. Ема. Так, достар, көрдіңіздер ма? Қан бүкіл жер. Жительдердің бәрі жоғалып кеткен ғой, ема. Так. Мен ауылымда бұндай нәрсе болмайтын еді негізі, ема, ағалар. Так, так, YouTube House, YouTube House'ның ішін көріп көрейік. Есік ашық тұр ғой жаңағы. Ішіне түк болмаған ба? Так, бұл жақта қандар бар ма? Қандар, қандар. Жоқ, қандар жоқ екен. Кірген болып тұр ғой, бірақ осы YouTube House'ға. Бірақ адам таппаған соң ешкім өлмеген. Так. Так, түк жоқ. Даниилдің комнатасы. Ё-моё, бұндай болмайтын еді біздің ауылда. Так, мына есік ашық тұр ғой, кім комнатасы екен бұл? Так, менің комнатамда ештеңе байқалмады. Так, просто кіріп шығып кеткен ғой, адам таппаған ғой. Мына жительдердің де заттарын ұрламаған, тек өздерін алып кеткен болып тұр ғой. Ема, енді табу керек жительдердің бәрін бірге іздеп. Ё-моё. Так, мен қазір сыртқа шығайын енді, YouTube House'ты жауып кетейін. Так, так. Так, мына изумрудты берейін полицейскийлерге. Так, ағалар, короче, сендерге мына изумрудты берейін, 16 ақ, бірақ кейін берем ғой одан да көп. Табыңдаршы, бірақ жительдер, ема, жительдер жақсы еді. Так, мінекей сендерге изумруд, осы аз болса көп көріңдер, әлі берем ғой тапсаңдар егер де. Ема, тез тез табыңдаршы. Так, ё-моё, қиын болыпты мына бәрі жительдерге. Или мыналар өтірік қан ба, или мына жительдер өтірік уайымдау үшін? Так, ладно, мен ананы өтірік қан деп ойламаймын анау. Так, мына грядкалар өсіп кетті, бәрі жинап шығайын бәрін. Ё-моё, жительдердің бәрі жоғалып кетті ғой. Жительдер жоқ болған соң жиналмаған ғой. Так, ема, онда мынаның бәрін тез тез жинап тастайын енді. Так, все, жаман қатты өсіп кетті ғой мына, ема. Так, мынаны салып қояйын енді осы жаққа. Так, все, бітті бәрі, ема. Енді, так, біздер іздейміз енді жаңағы жительдер. Достар, осымен видео аяқталды. Каналға тіркеліп, лайктарыңызды басыңыздар. Енді қазір біз іздейтін жительдерді іздейтін боламыз енді. Ал ендеше, достар, сау болыңыздар.